қасиетті Рамазан айына орай, Той Думан телерадиокомпаниясы елімізде бұрын-соңды болмаған. Көрісу күні қарсаңына орай, өнер иелерінің қатысуымен өткен ауызашар берді. Айтулы күні 150-ден аса эстрада жұлдыздары бой көрсетті. Мерекелік дастархан Алтынбек Қоразбаевтың батасымен басталды. Бүткіл ислам әлемі аман болсын, жаманшылық болмасын, зілзала болмасын. Қазақ елі әр уақытта көктеп, гүлдеп, көгеріп, бүткіл әлемдегі ең бір мәдениетті ән ғұмар, күй ғұмар бір азамат елдің қатарына қосылсын. Еліміздің сүйікті әншілері Гауһар Әлімбекова, Мұқасан Шахзадаев, Өмірқұл Айниязов, Нұрлан Еспанов және Ақылбек Жеменей ауызашарымыздың құрметті қонақтары қатарынан көрінді. Той Думан арнасына үлкен алғысымды білдіргім келеді. Бүгін едәуір халықты елді жинап, ауызашар беріп жатыр. Айтқан тілектердің бәрі Алланың құлағына шалынсын, Рамазан айы мүбәрәк болсын, сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Той Думан телерадио компаниясына үлкен алғысымыз шексіз. Міне бүгін қасиетті Рамазан айында әдемі кеш ұйымдастырып, үлкен сауап алып жатқандарыңызға, орда ұстаған жандардың аузын ашып, бұл керемет не түсінген адамға, сондықтан үлкен рахмет айтамыз. Мереке құтты болсын, аман есен оразамызды түгел өтеп шығуға Алла нәсіп етсін. Той Думан телеарнасы құрметті азаматым ғой, сол себепті бұл арнаға тілейтінім тек қана жақсылық. Жақсы-жақсы белестерді бағындыра берсін. Әрдайым енді әншілердің жеткен жетістіктерін насихаттап жатқан осындай керемет арналардың бірі ғой енді. Қазір таңда енді Той Думанды көрмейтін адам жоқ. Сол себепті біз әрдайым Той Думанмен біргеміз. Той Думанның жеткен жетістігі ол біздің жетістік. Әйтеуір әрдайым Той Думанмен біргеміз ғой. Той Думан телеарнасының ауызашарына келіп жатырмын. Шақырғандарыңызға рахмет. Тек қана сіздерге творчествалық табыстар тілеймін, алға қарай көркейе беріңіздер, қазақ эстрадасын дамыта беріңіздер, алға. Кешті Әзімбек Байлин жүргізді. Арғымақ тобының сүйемелдеуімен жарапазан айтылып, әншілердің қатысуымен ойындар ұйымдастырылды. Болса, барлықтарыңызды қасиетті Рамазан айымен құттықтай отыра. Эстрада жұлдыздарының өздері жыл ауызашары атаған кешіміздің ерекше сәттерін назарларыңызға ұсынамыз.